Барлықтарыңызға сәлем! Бүгін менің көмекшімнің туған күні. Соған байланысты прям соған байланысты көмекшімді құттықтауға барайын деп жатырмыз. Міне, отбасымызбен. Бүгін целый день қолымыз бос болған жоқ. Вот кешкі сағат қазір 9. Главное, ниет етіп барсақ болды құттықтап. Романтик, саламатсыз. Романтик келдік. Саламатсыз ба? Ішінен қараймыз, қайсысы алуға болатынын. Осындай бірдеңелер. Осындай дүниелерді алып үйіне келдік. Бүгін 18 толады екен. Сол үшін құттықтап кетейік дедік. Енді видеоға түсіре алмаймын, бірақ ана емес пе екен жүрек четвертый? Olur. Точно ма? Анау екен, төртінші подъезд да жақта еді.